Армысыз құрметті көрермен, тікелей эфирде кешкі ақпарат студияда мен Қайрат Айдаш және сурд аудармашы Самал Нұрым. Елімізде зейнетақы көлемі ең жоғарғы мөлшерде төлене бастады. Бұл туралы бүгін еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова мәлімдеді. Оның айтуынша, бүгінгі күні 2 миллионға жуық зейнеткер зейнетақыны жаңа заңға сай бекіткен көлемде алады. Ал ол үшін бюджеттен 50 миллиард теңге қарастырылды. Сондай-ақ, бірінші шілдеден бастап нәрестелі болған отбасылар үшін де бір реттік жәрдемақы көлемі 20%-ға артты. Ал атаулы әлеуметтік көмек балалар жәрдемақысы мен көпбалалы отбасыға берілетін жәрдемақы болса, келер жылдан біріктіріліп төленеді. Бірінші қаңтар 2018 жылдан бастап осы үш жәрдемақыны алып отқан азаматтар бір жәрдемақыны алады, бір пакетпен келеді. Екіншіден күнкөріс деңгейін ендігі жылы біз жаңа пропорциясын өзгерткелі отырмыз. Сондықтан алатын азаматтардың алатын әлеуметтік жәрдемақысы бүгінгі үш жәрдемақыны қосқан кездегі көлемнен 25%-ға жоғары болады. Жекеменшік медицинаны дамыту мекемелердің арасында бәсекелестікті арттырады. Халыққа көрсетілетін медициналық қызметтің сапасы мен қолжетімділігі жоғарылайды. Елбасының 100 нақты қадам ұлт жоспарының 81-ші қадамы осы бағытта жұмыс істеуді көздейді. Ол бойынша мемлекеттік емес ұйымдар арқылы тегін медициналық көмек көлемін көбейту қарастырылған. Атқарылып жатқан жұмыстардың нәтижесі жаман емес. Мына жеке клиниканы астаналықтар жақсы біледі. Елордадағы ең тәуір деген медициналық мекемелердің бірі. Бұл жер тек ақылы қызмет көрсетеді, яғни қалталы азаматтарға арналған деген қағида қалыптасқан халық арасында. Алайда бұл олай емес. Қазір сенсеңіз де, сенбесеңіз де бұл жерде тегін емделуге болады. Жеке клиника тегін емдеуді 3 жыл бұрын қолға алған. Оған дейін тек ақылы қызмет көрсетіп келген емхана қазір мемлекеттен тапсырыс алады. Жаңа жүйе мемлекеттік ұйымдардың жүктемесін төмендетуге мүмкіндік береді. Бұл бір. Екіншіден, адам аз болғандықтан қызмет сапасы да жақсарады. Елбасының жолдауын 100 нақты қадам, ұлттық план, ұлттық жоспар соны жүзеге асыруда биыл 5-ші сәуірден бастап 30 мамырға дейін біз тіркеу жұмыстарын жүргіздік. 11.080-дей халықты тіркедік. Барлық халықты тіркеле алмаймыз. Бізде үкіметтен алатын бізде тапсырыс бар. Бұл жерге тіркелу үшін әуелі өз емханаңыздан тіркеуден шығу жөніндегі талон аласыз. Сол анықтамамен жеке клиникаға келіп тіркелесіз. Бұл жерде жеке мекеме ұтпаса ұтылмайды. Себебі мемлекеттің әрбір тұрғынның еміне деп бөлген қаржысы сізбен бірге осы емханаға құйылады. 2015 жылдан бері осы жерге тіркелгенмін. Таныстарым арқылы естідім, осы жерге тіркелдім. 16-да 6-шы емханада тіркелдім. Әрине айырмашылық бар. Өйткені 6-шы емханада белгілеген уақытта келеміз, бірақ өкінішке орай ол уақытта кіре алмайтынбыз. Ал мына жақта енді тіркелген уақытта кіреміз, тіркелген уақытта қабылдайды бізді. Көп салалы медициналық орталықта 30 орындық стационар бөлімі де жұмыс істейді. Мұнда қаламен қоса аймақтардан портал арқылы келген науқастар да ем қабылдайды. Тіпті күрделі операциялар да осында жасалады. Тұрғылықты жерлеріндегі поликлиникадан анализдерін тапсырып, обследование жасап, осы портал арқылы бізге түседі. Біз көп очередке қоймаймыз, тез алуға тырысамыз. Қазір Астанада мейірімнен бөлек медикер, медикер педиатриясында 9 жеке емхана тегін көмек көрсетеді. Яғни соңғы үлгідегі құралдармен жабдықталған медициналық мекемеде сіздің де ем алуға мүмкіндігіңіз бар. Ұлт жоспарының түпкілікті көздегені де осы. Сәуле Алдамұратқызы, Мақсат Тастенбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Уақытылы скринингтік тексеруден өту қауіпті ауруларды болдырмайды. Бұл туралы Алматыда өткен «Сау бауыр, сау өмір» атты шарада дәрігерлер айтты. Олардың сөзінше бауырдың созылмалы аурулары басқа да дерттердің асқынуына себеп. Сондықтан еліміздің әрбір тұрғына жыл сайын кем дегенде бір рет ерікті түрде скринингтік тексеруден өту қажет. Себебі бауырдың созылмалы аурулары асқынып кетсе, оны емдеуге ұзақ уақыт қажет. Бұл науқас пен дәрігерлер үшін де тиімсіз. Ал мамандар дертпен күресудің тағы бір тетігі ретінде салауатты өмір салтын ұстанып, спортпен тұрақты шұғылдануды ұсынды. Бауыр ауруын көбінесе адамдар өткізіп алады, ол білінбейді көбінесе. Ауыратын болса кішкене шаншып, ауру болып тұр деген көбінесе өт жолдардың бойында. А негізгі аурудың өзі цирроз дейміз, вирусный ауыратын аурумендер олар аса білінбейді. Көбінесе адамдар көп ұзаққа өткізіп алып, сонан кейін келеді. Енді уақытында келетін болса, ол емделеді.
Жаханнан бірер ақпар. Венесуэладағы саяси дағдарыс тұрғындарды шетелге қашуға мәжбүрлеп отыр. Мұнда мыңдаған адам көршілес Колумбияға бару үшін шекарада кезекте тұр. Бұған қоса иммигранттар Панама, Мексика және Ақшқа кетіп жаңа өмір бастауды алады. Иммиграцияның күшеюіне мұнай бағасының түсіп, экономиканың құлдырауы, азық-түлік пен дәрі-дәрмек тапшылығы, қымбатшылық пен қылмыстың өршуі де себепші. Біріккен ұлттар ұйымының босқындар жөніндегі агенттігінің мәліметінше, былтырға Венесуэланың 30 мыңдай азаматы өзге елдерден пана сұраған екен. Биыл бұл көрсеткіш шамамен 2 есеге ұлғайып отыр. Өкінішті жағдай, мен туған жерімді, тума туыстарымды тастап басқа елге кетіп барамын. Ешкімде өсіп өнген жерінен кетуді қаламайды ғой. Дегенмен Венесуэладағы болашағым күңгірт. АҚШ Конгресінің өкілдер палатасы басым көпшілікпен Ресейге қарсы жаңа санкцияларды мақұлдады. Бұл құжатта конгресмендердің 419-ы қолдап, дауыс берсе үшеуі ғана оған қарсылық білдірген. Демек, осы процедурадан кейін Ресей Құрама Штаттардың Иран мен Солтүстік Корея тәрізді сыртқы саяси қарсыласына айналып отыр. Құжат 185 беттен тұрады. Соның жартысы Ресей хақында. Заңда Вашингтон Мәскеуді Украинадағы әрекетімен АҚШ-қа кибер шабуыл үшін айыптайды. Сонымен қатар, Америка Ресейді өзге елдердегі сайлауларға араласты, Сирия президентін қолдады, жемқорлыққа барды, адам құқықтарын бұзды деп те кінәлаған. Алайда Кремль мұның бәрін жоққа шығарып, АҚШ-қа тура сондай жауап қайтаратынын ескертті. Ресейге қарсы жаңа санкциялар жобасын Сенат қашан қарайтыны әзірге белгісіз, бірақ оның да қабылдайтындығы да күмән шамалы. Содан кейін бұл құжат президентке жіберіледі. Ал Дональд Трамп оған қол қоюға мәжбүр болады деген болжам бар. Бұл заң қазіргі Солтүстік Кореяға, Иранға, Ресейге жарияланған санкциялармен байланысты. Бұл мемлекеттер өздерінің тұрақсыздандыру әрекеті үшін жауап беруі тиіс. Осылардың ішінде Ресей Украинаға басып кіріп, Америка мен Еуропадағы сайлауларға араласты. Президент Трамп наразылық білдірсе де, Конгресс бұл елдерге қарсы әрекетті тоқтатпақ емес. Жыл санап Қазақстан мен Украина арасындағы байланыс бекіп, өзара сенім нығайып келеді. Бүгін Қазақстандағы Украина істері бойынша уақытша сенімді өкіл Володимир Джиджора екі ел арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 25 жыл толғанын атап өтті. Осы аралықта мемлекеттер бірлескен 100-ге жуық құжатқа қол қойды. Мәні терең, маңызы зор келісімдердің барлығы әріптестікті тереңдетуге бағытталған. Әсіресе Қазақстан мен Украина саяси экономикалық ынтымақты арттыруға баса мән береді. Қос мемлекетте бірлескен кәсіпорындар бой көтер. Былтыр тауар айналым 2 миллиард долларға жеткен. Тараптар жан-жақты қарым-қатынасты одан әрі нығайтуға мүдделі. Осы ретте Украина Нұрсұлтан Назарбаевты ресми сапармен биыл Киевке келуге шақырған. У нас есть в посольстве копии уникальных документов. Біздің елшілікте бірегей құжаттың көшірмесі сақталған. Бұл жалғыз көшірме 25 жыл бұрын, яғни 1994 жылы шілденің 23-ші күні қатталған құжат. Екі елдің өзара нота алмасқанын айғақтайды. Осы сәттен бастап Қазақстан мен Украина дипломатиялық қарым-қатынастың берік қазығын қақты. Бүгінде екі елдің байланысы ортақ мүдделерден шығып, екіжақты әріптестікті дәйекті түрде дамытып келеді. Алдағы уақытта да өзара іс-қимылымыз бұдан да қарқынды дамитынына сенімдімін. Сириядағы шиеленісті шешуге Астана процесі сеп бола ала ма? Қазақстандық және ресейлік сарапшылар осы тақырыпты ой қозғап пікірлерін айтты. Жиналғандар мұндай әлемдік деңгейдегі түйткілді мәселеге жас мемлекеттің араласуы жаңа бір леп беретінін үмітті. Сирияның жағдайын реттеуге қатысты Астанада өткізіліп жүрген жиындардың жемісті бола ма, жоқ па, уақыт еншісінде. Алайда қазақ елінің адамы оның халықаралық аренадағы беделін тағы бір сатыға көтерген анық, дейді ресейлік сарапшылар. Астана процесі жаңа формат ретінде қарастырылып отыр. Өйткені Женева процесі көп мәселеде тұралап қалды. Астанаға алғашқыда тым үлкен үміт артылды. Бірден Сириядағы шиеленісті шешіп береді деп күтілді. Мұндай нәтиже болмаса да бір қуантатыны, Астана процесінің ауқымдылығы мен осы жағдайға әсер ете алатын беделді өкілдердің көптігі. Мұның өзі жақсы жетістік. Тәуелсіз Қазақстанның дамуына санкциялар бойынша өз үлесін қосқан өзге ұлт өкілдері аз емес. Әсіресе ғылым саласында елдегі ілгері әлемді әлемге танытып жатқан этнос өкілдері баршылық. Олардың барлығы Қазақстандағы бірлік пен береке үшін аянбай тер төгіп келеді. Тап сондай азаматтарда елбасы ұсынған 100 жаңа есім жобасына енгізу керек. Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі, саясат ғылымдарының докторы Наталья Калашникова осылай деді. Оның айтуынша, белгілі бір салада үздік атанып, сол арқылы еліміздегі ұлтаралық ауызбіршіліктің айқын көрінісі болып жүрген өзге ұлыс өкілдеріне мұндай қолдау жастарға үлгі көрсетудің таптырмас тетігі.
Глава государства сказал. Мемлекет башысы бағдарламалық жобасында 100 жаңа есімді айқындау керектігін айтты. Біз бұл ретте ғылым жолында жүрген этнос өкілдеріне назар аударғанды жөн көрдік. Себебі неміс, орыс, ұйғыр, түрік және басқа да ұлт өкілдерінен мықты ғалымдар бар. Олардың ізденістері тұтас елдің игілігіне жарап, Қазақстанның ғылыми әлеуетін күшейтті. Сол азаматтарды осындай жобаға қосып, елесек ұтамыз. Қырғызстанда жыл сайын 12 мың қыз ұрланады екен. Мұндай мәліметті Біріккен ұлттар ұйымының әйелдер ісі агенттігі жариялады. Бүгінде республика парламенті де, полициясы да алып қашу тәжірибесіне тосқауыл қоюға күш салып отыр. Бірақ нәтиже шамалы. Ал Human Rights Watch ұйымының былтырғы дерегінше, Қырғызстанда қыз балалардың 12% 18 жасқа дейін, 1% 15-ке толмай тұрмыс құрады екен. Солардың көбі ресми некеге тұрмаған. Қалыптасқан пікірге жүгінсек, қыз ұрлау Қырғыздың дәстүрінде бар. Алайда кейбір тұрғындардың айтуынша, Қырғыз салтында қалыңдықты алып қашу деген мүлдем болмаған. Және де мұндай әдет Қырғызстанда кеңес одағы тұсында жоқшылық салдарынан пайда болыпты. Айта кету керек, ислам діні де екі жастың өз еріктерімен үйленгенін құптайды. Бүгін Экспо халықаралық көрмесінің 47-ші күні. Арифметикалық тілмен айтсақ, халықаралық көрменің тең жартысы өтіп кетті. Әлбетте, көрменің көркін ұлттық күндерін тойлайтын мемлекеттер қыздыра түседі. Бүгінгі кезек Куба еліне жетті. Бостандық аралынан келген меймандар шара салтына сай сахнаға көтерілді. Алдымен ресми тұлғалар сөз алып, екі ел арасындағы қарым-қатынас жайлы кеңінен баяндап берді. Кейінірек сахнаға Гавана жағалауынан келген бишілер шықты. Мың бұралған бишілердің өнері көрермендерге ерекше әсер қалдырды. Әлбетте, Куба десек, көз алдымызға Фидель Кастроның бейнесі келеді. 40 жыл бостандық аралын болашаққа бастаған тұлға 2008 жылы інісі Рауэльге тізгінді табыстаған. Жалпы екі ел арасындағы дипломатиялық байланыстың орнағанына биыл 25 жыл. Экспо көрмесі аясында Астанада Жамбыл облысының мәдениет күндері басталды. 20 мамырда Жамбыл облысынан жолға шыққан Ұлы Жібек жолы көне Тараздан асқақ Астанаға тарту атты этнографиялық керуен бас қалаға бүгін табан тіреді. 200-ден астам адамнан құрылған мәдени көш екі ай бойы жер-жерге тоқтап, экспо көрмесін насихаттауға арналған шаралар өткізді. 20 түйеге жүк артып, 46 атқа мініп, сән салтанатымен келген көш көне үрдісті жалғастыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Енді апта бойы Жамбыл облысынан келген өнерпаздар экспо қонақтары мен қала тұрғындарына тарихи өлкенің мәдениеті мен өнерінен сыр шертетін шаралар ұйымдастырады. Ескерткіштеріміз бар, өзіміздің көне таразымыз бар. Кешегі қазірге көрсетіп отқан Айша Бибі, Бабажа Хатун, Қарахан, Бектұрмас, көне тараз осыларды көрсетсек пе деген оймен бүгін үлкен көрме жасап жатырмыз. Сол себептен мен тағы да айтар едім, Астана қаласының Жамбыл күндері құтты болсын деп. Мектеп оқушылары арасында «Менің елім» әлеуметтік бағдарламасы аясында ұлттық инновациялық жобалар олимпиадасы басталды. Бұл туралы Қазақстан 2050 қозғалысының өкілдері мәлімдеді. Олимпиадаға еліміздің барлық өңірінен 6-шы және 11-ші сынып аралығындағы оқушылар қатысады. Оқушылар негізге 4 бағыт: жасыл энергетика, IT, тұрмысқа пайдалы өнертабыстар мен робототехника бойынша бақ сынайды. Олимпиадаға қатысушылар өз жұмыстарын қазанның 15-іне дейін ұсына алады. Жүлделі орын алған 10 жобаның авторларына білім сертификаттары беріледі. Жобаның мақсаты балалардың инновация және бағдарламалауға деген қызығушылығын оятып, болашақ талапкерлер арасында техникалық мамандықты таңдауды насихаттау. 15-ші қараша күні біздер жеңімпаздарды анықтағанымыз, ол тек қана жобаның ең басы деп айтуға болады. Содан кейін бір жылдың ішінде біздер сол оқушылармен бірігіп, сол жобаларын нақты бизнес саласына қалай келтіріп, қалай жаңағы айтып кеткендей тағы да коммерциализациядан өткізуге көмектесеміз деп ойлап жатырмыз. 27 тамызда Астанада халықаралық марафон өтеді. Жалпы жүлде қоры 22 миллион теңге болатын айтулы жарысқа Шанхай ынтымақтастық ұйымы мен Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралар жөніндегі кеңеске мүше мемлекеттерден жалпы саны 5 мың спортшы қатысады. Соның 4 мыңы Қазақстандық атлеттер болады.
Елорданың сол жағалауында өтетін жеңіл атлеттер сайысы 10 және 42 шақырым қашықтыққа созылады. Әуесқой спортшылар 2017 метрге жүгіруден бақ сынайды. Мамандар мүмкіндігі шектеулі жандар арасында да жарыс ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Астана марафоны Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралары жөніндегі кеңестің 25 жылдығына арналады. 390 шетелдік марафоншылар тіркеуден өтіпті. Біздің өзіміздің мынау Қазақстан Республикасы жеңіл атлетика федерациясының жанынан да сайт ашылды. Біздің тарапымыз да қазір тіркеу жүріп жатыр. 300-ден астам біздің қазақстандықтар тіркелді. Бүгінгі таңға бірақ әлде уақыт бар. Жақсы деңгейде сапалы өткізуге бар жағдай жасалып жатыр. Кешкі ақпараттың сіздерге жеткізер жаңалықтары осындай болды. Ұлттық арна қосулы болсын.